Biz azatpız деп ұран салу бір бөлекті, отаршы ұсынан толық сытылып кету бір бөлек. Автономияны дереу жариялауға қарсы болушылар басым түскен 2-ші жалпы қазақ съезі қаулысына сәйкес ұлттық территориялық қазақ автономиясы 1918 жылдың 28 қаңтарында Сарыарқа газеті арқылы ресми түрде жарияланды. Ал нақты қазақ автономиясы және оның уақытша ұлттық кеңесі Алашорданың іш жүзіндегі көрінісі сол кезде бірден шешілмеді. Алаш көсемдері әскер құру, жасақтау, түрлі саяси күштермен саяси экономикалық қарым-қатынас орнату, сот жүйесін қалыптастыру секілді мемлекеттілікті айқындайтын бағыттарға күш салды. Бұл үшін қаражат керек. Ыңыршағы айналған қазақтан пұл жинау мүмкін емес еді. Ұлт қазынасы қалыптасқанша қарыз алу мәселесі қозғалды. Бірде большевиктер, бірде ақ гвардияшылар жеңіп, аласапыран кезеңде мемлекет құрып алуды көздеген қазақ зиялыларына қиын еді. Кімге үміт артары, өз идеясын кім құптары белгісіз. Ақыры 1918 жылдың күзінде уақытша жалпы ресейлік үкімет құрылды. Оны Уфа директориясы деп атайтын. Бұл үкіметтің аты дардай болғанмен, негізгі билігі большевиктерден азат етілген Сібір бөлікте ғана құдіретті. Алаш жетекшілері осы Сібір, Самар үкіметтеріне, Уфа директориясына сенім артып, алашты біртұтас мемлекет ретінде мойындайды деп үміттенді. Ол үміт негізсіз демес еді, өйткені бұған дейін алаш үкіметі жасақтаған атты әскерді ақ гвардия офицерлері соғыс тәсіліне үйретіп, большевиктерге қарсы майданға пайдаланып үлгерген. Бірақ көп өтпей алаш қайраткерлері қазақтың отаршы алдында құл құрлық құны жоқ екенін түсінді. 4-ші қараша күні уақытша жалпы ресейлік үкімет алашорда үкіметі таратылсын деген бұйрық шығарды. Ал алаш мәселесін қадағалау арнайы өкілге тапсырылды. 4-ші қарашадағы бұл жарлық тек қазақтың ғана емес, қырқысып жатқан Ресейдің шеңгелінен сытылып кетсек деген башқұрт, татар секілді ағайындардың да үмітін үзіп еді. Міржақып Тулатұлы 1885 жылдың 25 қарашасында Торғай уезінің Сарықопа болысының 3-ші ауылында, яғни қазіргі Қостанай облысы Жангелдин ауданында дүниеге келген. 20-ші ғасырдың басындағы қазақ мәдениеті мен әдебиетінің ірі өкілдерінің бірі, көрнекті ағартушы, қоғам қайраткері, ақын жазушы, жалынды көсемсөз шебері, ұлт азаттық қозғалысы жетекшілерінің бірі, алаш партиясы мен алаш орда үкіметін құруға атсалысқан қайраткер.